Ал Қостанайда былтыр Әулиекөл ауданында болған алапат орман өртіне қатысты сот басталды. Айыпталушы 2019-2022 жылдары Басаман орман шаруашылығының директоры міндетін атқарған Асқат Жәкішев. Өңірдегі тілшіміз Дәуренбек Әбдібек қазір тікелей байланыста. Дәуренбек, бұрынғы директорға қандай айып тағылып отыр? Я Шерхан Асқат Жәкішевке қызмет бабын асыра пайдаланды, салғырттық танытты, оның салдары алапат орман өртіне ұласты деген айып тағылып отыр. Айыптаушылардың айтуынша ол қызметіне кіріскен кезінен бастап, ағаш кесуге учаскелерді заңсыз беріп келген, бұл әрекетін орман өрті қауіпті кезде де тоқтатпаған. 3 жыл ішінде банктегі есепшотына 15 миллион теңгенің сыртында қаржы түскен, ал Әулиекөл аудандық соты өрттің тұтануына кінәлі деп тапқан механизатор Александр Рапейканың да ісіне Асқат Жәкішевтің қатысы бар. Прокурорлар осылай деп отыр. Яғни бұл кезде орманда өрт қауіптілігі 5-ші деңгейге жеткендіктен қандай да бір жұмыс жүргізуге тыйым салынуы тиіс болатын. Соны біле тұра орман шаруашылығының басшылығы ешқандай шара қолданбаған, яғни әрекетсіздік, салғырттық танытқан. Айыпталушы өзіне тағылған айыптардың ешқайсын әзір мойындаған жоқ. Сот әлі жалғасады. Шерхан. Рахмет, Дәуренбек.